Бүгінгі түсірілімдегі сіздерге қиярды өсіру тәсілін, яғни мен қалай өсіремін, соны көрсетейін деп тұрмын. Алдарыңызда көріп тұрған мен оның ар жақтарындағысы, міне қазір көрсейінші. Міне көріп тұрсаңыздар, оны мен күн салқын кезде еккен болатым, 2 жапырақпен ғана. Қазіргі кезде байқасаңыздар, уже 1, 2, 3, 4 жапырағы бар. Мына жерде тұрғандар, мыналар. Олар кеше ғана еккенім, яғни көшет кезінде еккен бойдағым. Енді үшіншісі, бұл жерде мен мынандай қылып, тек өсімді қылып өсіріп, яғни бұл жерде қазір ашайын. Міне 3 түрлі, 3 емес, даже 6 түрлі сорт гибрид. Міне көріп тұрсаңыздар, соны міне берді егейін деп жатырмын. Ортасында көбі, бұл кішкене ара тозаңданатыны түрі, бірақ гибрид. Енді барлығын осын егіп шайнатыны ең бір шықтырған, шетте жасыл болып шықтырған, ол китайский жаңағыдай, бірақ гибрид түрі өте күшті. Оны аштық, соң бәрі де шықты, өте керемет. Енді кеуіп қалмай басын салып та, тек дөмелетіп, қазып сіздерге көрсететін боламын. Ең бірінші, мына жерде көрсеңіздер, аралар негізі үлкен қылып жібердім. Енді кезектен мына жерлерін әбден ашып, мынандай арнайы өзіміз қолданыс деген дүниеміз бар. Міне тек осылай. Кешегі мына ішіне мен крапиваны білетін шығарсыздар, біреуіңіз білсеңіздер, біреуіңіз білмейсіздер. Крапива деген ол өте, қалай айтсам, қазір көрсем, соны астына мен салып шықтым. Немді салып шыққан жақсы, күлді де болса. Мен бірақ міне биыл осылай істеп жатырмын. Яғни міне так, аралары где-то 20 сантиметрдей сондай болып тұр. Осылай. Мен жыл сайын осылай рәткілей өсірем. Бұйыртса андай сетка алам. Сол сеткеге биыл сеткамен істейтін шығармын, себебі деген жаңағыдай не бар ғой. Не деп айтам? Ағаштан мен қолдан істегенде шаршап кеттім. Себептен осылай сеткамен, арнайы сетканы жаңағыдай шырмауыққа да. Мына жерге кукуруз деген бұл жерді қозғамай. Мына шеттерін байқасаңыздар, бәрін қозғамай тұрмын, себебі кукуруз деген бұйыртса. Міндетті түрде міне күннің астында тұрған жылы су керек, себебі құлпынайлар барлығы да күлдеп жатыр. Міне көріп тұрсаңыздар, міне судан кейін барып, міне су құйып кішкене жүргітіп аламын. Сумен ішінбен. Сіздерге мысал ретінде қалай егетінді көрсен, себебі қанша мына жақтың бәріне қазір егуім керек. Мына мән бермесеңіздер болады, себебі деген інім қазғанда тияп көлемеген, өзім амал жоқ, тияп көлеуіме тура келеді. Крапива деп тұрғанымыз міне, алдарыңызда көріп тұрсаңыздар, бұның яғни қолға ұсталмайсыздар, қолға ұстасаңыздар денеңіздің бәрі қышып кетеді. Сол себептен мен қолмен міндетті ұстамаймын. Мына жақтарын мен қиып тастадым, ол не үшін? Алдында мен шашым жуған болатынмын. Сол себептен қиып тастадым. Енді мына кеше мына жақтарын қиып, қиярнасын салған болатынмын. Енді мына жеріне қияр ретінде, сіздерге мысал ретінде көрсететін боламын. Так, міне сіздерге көрсетейін. Так, міне чуть-чуть крапиваны қолмен ұстауға алдым. Міне алып келдім. Енді қараңыздар. Мына жерді қазір тағы да қазу керек негізі, міне қазып жатырмын, содан кейін барып, негізі бір жапырақ саламын осылай. Былай негізі кеше мол-молынан салып шықтым. Сенде тұқым бұғасын кішкене осылай салып шығып жатырмын. Бұл не үшін қажет? Бұл ең біріншіден крапива өте жаңағыдай. Кәдімгі арам шөптерден қарағанда бұның жаңағыдай өсу несіне, қалыптасуының жаңа бойынығына өте қажет. Әрі азот ретінде, әрі жаңағыдай керекті дәруменнің барлығын қияр осы өскенше осыдан ала тұрады. Содан кейін барып, уже қолдан таңайтқыштармен білесіздер, былтырғыда қандай таңайтқыштар қолданғанымды, қиярды да қалай алғанымды білесіздер барлығыз, қалай мен күнделікті қаншама бір гастроль алып өттім. Енді биыл енді мен крапива шыққаннан кейін крапиваны
салып отырмын. Енді міне қараңыздар, крапиваны салдым. Так, міне қараңыздар енді. Так, мына жерде бар ғой. Міне уже басы жапырақ шығып бастап жатыр. Ендігі мен оны жайлап зақымдамай жабуым керек. Тек осылай ғана жапсам болады. Сосын үстіне тағы да кішкене су құйып қайып жіберем. Болды, басқа ештеңе істемеймін. Тек самое главное, ең бастысы, так, беті кеуіп қалмау керек. Мына жер кеуіп қалса, уже бітті. Жаңағыдай қиярымыз шығыппай, уже астынан өліп қалады. Сол себептіден міндетті түрде таңертең болсын, әбетте болсын, кеш беті құрғап бара жатыр ма, тек бірден жылы суда жаңа дүрс етіп қимай сәл себелесеңіздер болады. Яғни қиярдың бар мақсаты қиярды кеуіп қалмау керек. Түсінікті деп ойлаймын. Так, түсінсеңіздер канал жазуды ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.